жылдың ең үздік әнші күйші термешілерін анықтаймыз. Алматы облысының күйшісі Құрманғазы бабамыздың күйі Төре Мұратты орындайды. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Бақтыдан бұрашы ма? Алматы облысының намысын қорғап келіп отырған Таңат Саденов тамаша күйін орындады. Қазылар алқасының пікірі қандай екен, дәл қазір білетін боламыз. Айгүл ханым. Мен шынымды айтсам, Таңаттан бүгін бір өзгеріс жаңалық күтіп едім, шынымды айтсам. Басқа бір естілмеген бір жаңалық жасар ма екен дегендей бір. Дегенмен Төре Мұрат күйіне келетін болсақ, әрине оны өте жақсы шебер орындап шықтың. Рахмет, Айгүл ханым. Әлқуат аға. Бірақ өтініш бар. Мүмкін жаңағы сахнаға шыққаннан кейін мен кәсіби маман болғаннан кейін осы бұрауды ойнауым керек шығар деп ойлайтын шығарсың. Оған келісеміз. Бірақ бұрау босату керек, себебі қатқыл естілді. Ал әрине оны орындаушылық шеберлігін өте жоғары жолын болсын. Мінекей қазылар алқасының пікірі осындай. Қошеметпен Таңат Саденовты сахна сыртына шығарып саламыз. Ойнауында ерекше, үстіңдегі киіміңде ерекше. Шынымен Таңат, сенің бүгін таңың атты ғой деймін, ә? Өткен жолы сен қорқыныш болып еді, осы жолы жақсы ойнадың, барлығымыз разы болып отырмыз. Қалай өзіңе? Өзің ойнағаның өзіңе ұнады ма? Болады енді.
Болады ма? Ұнады, ұнамады. Тесті бар ғой, жоқ деген. Өзім ойнаған өмірде ұнап көрген емес. Болдым деген, толдым деген, толдым деген, құрдым деген ғой негізі. Енді дайындықта мысалы 100% дайын болсаң, сахнада сен бәрібір де 70-60% көрсетесің ғой. Айгүл апамыз айтып жатыр ғой жаңа саған. Біз сені басқа дүние күтіп едік деп. Енді Төремұратта ондай бір жеңіл күй деп айта алмаймын. Енді жалпы мүмкіндік керек ол күйді ойнауға да. Бірақ ол кісінің айтып тұрған мен түсінуім бойынша бір естілмеген бір жақсы бір күй алып келем ба деген сияқты осы. Сол күймен таң қалатын едік деген сияқты дүние жасау керек еді деп ойлап тұрмын. Сондай мағынада айтып тұрған шығар, өйткені ұлттық арна естілмеген күйлер насихатталсын деген оймен айтып тұр ма екен. Жаңа жігіттер айтып жатыр, Қаршыға ағамыздың үнтаспасынан үйренген екен. Тура жаңа керемет ойнадың енді, көңілімізден шықты.